Сәлеметсіздер ме оқушылар? Біз бүгін сөйлем мүшелері туралы келесі сабағымызды бастаймыз. Оқу мақсаты сөйлемнің тұрлаусыз мүшелерінің бірі толықтауыштың сөйлем жасаудағы өзіндік орнын, қызметін түсініп қолдану. Бағалау критерийі сөйлемнің тұрлаусыз мүшелерінің түрлерін және оның ішінде толықтауыш туралы біледі. Толықтауышты жасалу жолдарына қарай ажырата алады. Алған білімін айтылмақ ойда сауатты қолданады. Толықтауыш іс-әрекеттің сапаның нысанын көрсететін тұрлаусыз мүше. Бағыныңқы сыңар ретінде өз басыңқысымен меңгеріле байланысады. Бастауышты толықтырып тұрады. Сұрақтары кімді нені, кімге неге, кімде неде, кіммен немен, кімнен неден, не туралы, кім туралы, не жайында деген сұрақтарға жауап береді. Толықтауыш құрамына қарай үшке бөлінеді. Дара толықтауыш дәптерге мақала жазды. Күрделі толықтауыш олар аттың қара торысын таңдады. Үйірлі толықтауыш досы көппен сыйлас, досы жоқпен сырлас. Сөйлемдердің құрамына байланысты толығырақ түсіндіріп өтемін. Дара мүше толық мағыналы бір сөзден болған мүше. Мысалы, дәптерге мақаланы жазды. Неге дәптерге нені жазды, мақаланы жазды. Күрделі мүше күрделі сөзден, тұрақты тіркестен, шылаулы тіркестен болған мүше. Олар аттың қара торысын таңдады. Қандайын таңдады? Қара торысын таңдады. Күрделі мүше әдетте бір ғана сөз таптарынан болады. Бұл немесе күрделі сан есімнен, күрделі сын есімнен, күрделі есімдіктен, күрделі етістіктен, немесе күрделі үстеуден болады. Үйірлі мүше дегеніміз не? Үйірлі мүше бірнеше сөзден құралып, өз ішінде бастауыш баяндауыштық қатынаста тұратын, бір сөйлем мүшесінің қызметін атқаратын сөздер тобы. Мысалы, досы көппен сыйлас. Кіммен сыйлас? Досы көппен сыйлас. Көп деген сөз жеке талдауда баяндауыштың, досы бастауыштың қызметін атқарып тұрғандай. Толықтауыш мағынасына қарай екіге бөлінеді. Тура толықтауыш, жанама толықтауыш. Тура толықтауыш табыс септігіндегі және туралы, жөнінде, жайында шылаулармен тіркескен сөздер. Табыс септігіндегі сөзбен сабақты етістік тіркесіп келеді. Қоянды қамыс өлтіреді, жігітті намыс өлтіреді. Нені қамыс өлтіреді? Қоянды. Кімді намыс өлтіреді? Жігітті. Анасы дәптер сатып алды. Табыс септігіндегі жалғаулар кейде түсіп қалады. Нені сатып алды? Дәптер сатып алды. Жанама толықтауыш барыс, жатыс, шығыс, көмектес септіктері тұлғасындағы сөздер. Салт етістікті сөздермен тіркесіп келеді. Мысалы, көзі соқырдан қорықпа, көңілі соқырдан қорық. Кімнен қорықпа? Көзі соқырдан. Кімнен қорық? Көңілі соқырдан. Атам атына мінгестіріп алды. Неге мінгестіріп алды? Атына мінгестіріп алды. Толықтауыштың жасалу жолдары. Сын есім толықтауыштың сұрақтарына жауап беріп, толықтауыштың қызметін атқарады. Жаманға сырыңды айтпа. Кімге сырыңды айтпа? Жаманға. Жаман сөзіне барыс септігі жалғауы жалғанып, толықтауыштың кімге деген сұрағына жауап беріп, толықтауыштың қызметін атқарып тұр. Бұған көмектесу керек. Кімге көмектесу керек? Бұған. Бұл сөзіне барыс септігі жалғауы жалғанып, толықтауыштың қызметін атқарып тұр. Білгенге маржан, білмеске арзан. Есімше тұлғалы етістіктер кімге деген сұраққа жауап беріп, толықтауыштың қызметін атқарып тұр. Енді оған сөйлеуді қойдым. Нені қойдым? Тұйық етістік те толықтауыш бола алады. Зат есіммен болады. Балаларды мектепке шақырды. Кімдерді мектепке шақырды? Балаларды. Сан есім 125-ге бөлінеді. Неге бөлінеді? Немесе нешеге бөлінеді?
25-ге бөлінеді. Сан есімде толықтауыштың қызметін атқара алады. Мен өтірік айту дегенді білмеймін деген сөзі бұл жерде көмекші етістік. Бұл да түрленіп келіп, толықтауыштың қызметін атқарып тұр. Нені білмеймін, өтірік айту дегенді білмеймін. Сөйлем мүшесіне талдау үлгісі. Алқаның кейбір өнерпаз достары ондайда оның кекіліне қызыл лента тағып, жүнін тарап, ұйпа-тұйпасын шығарады. Дилдар Мамырбаеваның жетім қозы туралы әңгімесінен алынған сөйлем. Бұл сөйлемде қозы туралы айтып тұр. Сөйлем мүшелеріне сұрақ қойғанда, сөйлемдегі кез келген сөзге жұлып алып сұрақ қоюға болмайды. Сөйлемдегі сөздердің бір-бірімен грамматикалық байланысының ізімен белгілі болған мүшеден белгісіз мүшеге қарай қойылады. Баяндауышты табу жеңіл, өйткені баяндауыш әрдайым сөйлемдегі ойдың негізгі іс-әрекетін көрсетіп, сөйлемді аяқтап тұратын мүше. Бұл жердегі құрмалас сөйлемде 1, 2, 3 баяндауыштың барын көреміз. Олай болса, баяндауыштан бастайық. Тағып, не істеп? Баяндауыш. Кімдер тағып? Достары. Бастауыш. Қандай достары? Кейбір өнерпаз достары. Анықтауыш. Кімнің достары? Алқаның достары. Анықтауыш. Нені тағып? Лентаны тағып. Тура толықтауыш. Қандай лентаны? Қызыл лентаны. Анықтауыш. Неге тағып? Кекіліне тағып. Жанама толықтауыш. Кімнің кекіліне? Оның кекіліне. Анықтауыш. Қашан тағып? Ондайда. Пысықтауыш. Пысықтауышты біз келесі сабақта өтеміз. Тарап. Не істеп? Баяндауыш. Нені тарап? Жүнін тарап. Тура толықтауыш. Не істейді? Ұйпа-тұйпасын шығарады. Күрделі баяндауыш. Балалар, үйге тапсырма. Тура және жанама толықтауыштан тұратын сөйлемдер құрастырыңыз. Дескриптор 10 ұпай. Толықтауыш болатын сөз таптарын зат есімді, сын есімді, сан есім, есімдік, тұйық етістік, есімше, көмекші етістікті қолданыңыздар. Әдеби тіл нормаларын сақтау керек. Қатесіз жазыңыздар, өз ойларыңыздан құраңыздар. Мұқият тыңдағандарыңыз үшін рахмет. Сәттілік тілеймін. Сау болыңыздар.